Ассаламу алейкум, ағайын. Бүгін біз сіздермен адам бойындағы әдемі де құнды қасиеттердің бірі ұят жайлы мақалдар мағыналары мен өлеңдерге тоқталсақ деп отырмыз. Әлгерді ғұламалар, сөзі көп адамның пайдасы жоқ, қатесі көп болады. Қатесі көп кісінің ұяты жоқ болады. Ұяты жоқ адам күнәдан қорықпайды. Күнәдан қорықпаса жүрегі өледі деп айтқан екен. Ендеше әуелі ұят жайлы мақалдардың өздеріне тоқталып өтейік. Пайда ойлама, арды ойла. Әр істеген ісіңнен қайтсем пайда табам, үстіме алам деп ойлаудан гөрі, ол үшін қалай ар абыройға ие болам деп ойлаған абзал. Арың таза болса, ісің де берекетті болады. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді. Әдетте, иесінен қорқып, елден сескеніп, қазан ошаққа жақын келмейтін ит, тамағы бар қазанның ашық қалғанын көрсе, бәрін ұмытып, оған бас сұғады. Өз бетін аямаған кісі бетін шиедей қылады. Өзінің абыройын ойламаған, адамгершілік қасиетін сақтай алмаған адам басқа біреудің абыройын айрандай ақтарудан тайынбайды. Ондай бәлеқордан алты шақырым алыс жүру керегі ескертіліп тұр. Ұялған тек тұрмас. Қысылғанынан бір сылтау тауып ақталғысы келеді. Оны ұялған үшін ақ кешіруге болады. Ұялмаған бұйырмағанды алады. Ұят намысты қойып, кез келген ортаға кіріп кетіп, өзіне арналмаған нәрсені иеленіп кететін адамдар болады. Үй қыдырып жүріп, өзгелерге арналған тамаққа ортақ болып кететіндер де бұйырмағанды ішетіндер болып есептеледі. Үлкен пышақ ұялғаннан өтеді. Көпшілік ортасындағы жасы үлкен адам ел істемейтін, қолынан келмейтін көп ортақ істі міндетім деп емес, өзінен жасы кішілерден ұялғаннан істейді. Ұялмаған өлеңші болар, ерінбеген етікші болар. Ұялшақ адам елдің бәрі бетіне қарап отырғанда бар дауысымен шырқап өлең айта алмайды, ыңғайсызданады. Жұрттың қарағанын елең қылмайтын, қысылып қымтырыла бермейтін адам өлеңші болады. Әрбір кәсіп онымен шұғылданған адамның өзіне лайықты қабілет талап етеді және оның бойына соны қалыптастырады. Ал етікшіде үндемей отырып, ерінбей еңбек ететін қасиет бар. Әрі оның бұл кәсібі одан сондай мінез құлықты талап етеді. Өйткені бұл кәсіпті иеленген адам шеберлігінен тыс ерінбей жалықпай істейтін майда шүйдесі көп іспен шұғылдануына тура келеді. Ұялмас бетке талмас жақ береді. Іліп алар көңілге түйер ойы жоқ, берекесіз көп сөйлейтін көк мылжыңның ұялмайтын бетіне лайықтап талмайтын жақ беріледі. Жұрт ондайларды жағы талмайды екен деп сөгеді. Екі қасиетсіз нәрсе бір-біріне сай келсе, одан асқан қасірет жоқ. Мына бір ұят жайлы әңгіме Моңғолия жеріндегі қазақтар елінде болған екен. Негізі ұяттан адам өліп кетуі мүмкін екен. Жазғытұрым, Жұмақын деген бір кісінің үйірлі жылқысына бір жирен қасқа бие келіп қосылады. Ол кісі басында айналадағы біреудікі болып, ұят болып жүрмесін деп біреулерге айтқан болады, елең еткен ешкім жоқ. Маңайда жылқыз деген ешкім жоқ секілді. Төр жайлауға барғанда да сол жылқы бөлінбей ілесіп барады. Содан Жұмекең бөтен жылқыны иемдене бастайды. Өзі де қыстан күйлі шыққан мал екен, жылтырап семіріп келе жатты. «Жә, биылғы күздігім сен боларсың» деп бір түйіп қояды Жұмекең. Сөйтіп жүріп, жаз да орталанады. Жылқы жып-жылтыр болып, сауырынан жарылардай семіреді. Бір күні түс ауа Жұмекең жылқыны көздеп келейін деп үйден шыққалы жатқанда бір бейтаныс ақсақал аттан түсіп жатыр екен. Күмістей сақалы, кеудесін жапқан, сұңғақ бойлы келістақ адам. Сәлем беріп, есік ашып, төрге озады. Шай ішілді, жөн сұралды. Тура Жұмекеңдегі жылқыны іздеп жүр екен. Ен таңбасы, қасқасы дейсің, басқасы дейсің, бәрі келіп тұр, бәрі. Содан Жұмекеңнің іші айран асыр боп, көкбек жеген түйедей дөңбекшиді. Кеудесін жапқан сақалына қарап, жетелетіп жіберсем бе деген де ой келген. Оған ала жаздай семірткен малыңды күзде біреу келіп, сілекейіңді шұбыртып жетелеп бара жатса, жағдай қалай болады? Оның үстіне соя қоятын өзге малдың реті де жоқ. Күздікке осы деп ниеттеніп қойғаны бар. Өзі де жардай болып, күнде көз алдында жайқалып жүрсе, ақыры шынын айта алмады. Не болса да шалды аттандырып жіберуге амал қылды. Қария кеткен соң жарылғалы жүрген жирен қасқаға шалманы жалғыз рет тастап, жықты да «Сенде жазық жоқ, менде азық жоқ, бұйырған несібесің, бісмілла, Аллаху акбар» деп орып жіберді. Бір кезде Жұмекеңнің сырт жағынан бір дүбір жақындап келгендей болды. Тай құнандар шығар деп елемеген еді, тіпті тақау келгендей сезілді. Енді қарайын дегенше болған жоқ, арқа тұсынан «Ассаламу алейкум» деген зор дауыс көрете қалды.
Ақырын бұрылып қарап еді, бағанағы ақсақал екен, төбеден төніп тұр. Өне бойы бір ісіп, бір мұздап ала жөнелді. Ақсақал түсіңіз деп атағашты нұсқады. Ере барып аттан түсірді. Бір жылқы тасқа түсіп мертігіп қалған екен, соны сойып жатыр едім. Сіз отыра беріңіз деп үйге кіргізді де кері бұрылды. Жарықтықтың қасқасы қандай қараңғыда айдай болып жарқырап көрініп жатыр екен. Сасқаннан басын кесіп алып, түйенің жабуының астына тыға салды. Сөйтті де анау кісіні орнықтырып отырғызып кетейін деп үйге қайта келді. Сөйтсе шалдың мүйіз сапты ұзын қара пышағы бар екен, алақандай жалпақ белбеуіне жанып тұр. Көмектесіп жіберейін деді. Иығынан басып отырғызатын емес, далаға шықты. Шалекең жеңді түріп тастады, не керек басы жоқ жылқының мойнын қылжыңдатып, екі жақтап сойып жатыр. Жұмекең терін іреп жатқанда буын-буыны босап кете береді. Қолындағы пышақтан айырылып қала жатайды, алақаны өзіне өзі ашыла салады, тіпті денесінің жартысы бірде бар, бірде жоқ секілді. Мына жұмыс елес құсап сезіле береді. Ақсақал жылқының басы қайда дегенде жоқ, тасқа түскен жер қайсы дегенде жоқ, терлеп тепшіп жамбасты ұршықтап жатыр. Бір мезгілде мен намазымды оқып алайын деп үйге қарай беттеді. Жұмекең етті жырымдап шалапыла бұзып, қарын қартасын жуып, орын жинастырып, өйтіп-бүйтіп далада жүр. Үйге кіре алсашы, сауып отырған жалғыз сиырды әрі айдайды, бері айдайды, қатынына айқайлап, анау қайда, мынау қайда деп үйге кірмей жүріп алды. Бірақ енді өз үйіне кірмей қашанғы жүре берсін. Кірді, ақсақал шаршаған ба, құс жастықтың үстінде оң алақанын жастанып, мызғып кетті. Бір кезде етте дайын болған екен, қарияның қолына су құйып, сулығын ұсынды. Өзі семіз, өзі жас ту бие буы бұрқырап алдыға келгенде, ал кәне әумин деді. Енді не болса да осы батада бірден айтатын шығар, бір сөз ұшығын шығаратын шығар деді. Жоқ, кәдімгі бата жасап бет сипады. Әй, осы шалын білмей қалған жоқ па екен деген үміт ұшқыны жылт ете қалды. Қартайған адам жолдан шаршап байқамаса байқамай қалған шығар. Басын кесіп тастағаным дұрыс болды ма қалай деп қояды іші. Ал, алыңыз дейді ақсақалға. О, құдірет, сөйтіп айтқан сайын өз малыңыз ғой деген бір ауыз сөз қайта-қайта ілесе шық кеңірдегіне кеп кептеледі. Етті шайнап жұтайын десе, түйірленіп жұтылмайды. Ой, Алла, тамағынан өтпеді. Бірнеше түйірін бүркітше қылғынып, әрең жұтты. Өзің де ал, келін сен де деп қояды қария. Келіннің жағдайын кім білсін, жұмекеңнің жағдайы ет жеуге келмей қалды. Тағы да ағыл-тегіл тер басты. Бір кезде табаққа қол салып жатып ақсақал, мынау қар суымен кеткен жылқы ғой, тойың ғана екен ау деп қалды. Иә, жесеңізші деді жұмекең тұқырайып отырған қалпы етті араластыра алдына ысырып. Ақсақал асықпай отырып етті жақсақ жеді. Не де болса етті жеп болғаннан кейін айтпақ па деген күдікпен тағы қол жайып ас қайыруын сұрады. Ақсақал жақсылап тұрып бата қайырды. Күмән тудыратындай бас артық сөз болған жоқ. Жұмекең түні бойы ұйықтай алмай дөңбекшіді. Білді ме, білмеді ме? Екі жан басқа кезек-кезек түседі. Білсе неге үндемейді, білмесе неге қарсуын айтты. Түннің соншама ұзақ екенін бұрын білмеген екен. Таңға жақын көзі ілініп кеткен екен, ақсақалдың азанынан оянып кетті. Төрдің алдын күңірентіп намазын оқыды ақсақал. Дастархан жайылды, елдің жайы, ауа райы, жылқы, күйе дегендей азды кем әңгіме айтылды. Атыңызды ерттеп қойдым деп елпек қақты. Атының мінер жағын дөңестеу жерге ыңғайлап, сулығынан ұстап, қолтығынан көтеріп, ерге салды ақсақалды. Басын көтеріп, жүзіне енді қараймын дей бергенін сол еді. Қария тізгінін іркіп тұра қалды. Тұра қалды да, жә, Жұмақын, деп ауыр күрсінді. Сен де бір алаштың азаматы екенсің деді де, үнсіз қалды. Жұмекеңнің басы еріксіз салбырап сала берді. Буыны босап, сүйенерге бірдеңе іздегендей сенделіп тұрып, қолының қалай ақсақалдың етігінің қонышына барғанын сезбей де қалды. Менің шаңырағым ауданның шет жағында. Кеше ғана айттым ғой, сарзалың деген жер. Ауылдың шетіне іліне бере, Хасен ақсақалдың үйі қайсы екен деп сұрасаң елдің бәрі біледі. Ал көріскенше аман болайық деп сәлеңкейіп арқадан қаққандай болды да атын тебінді. Жұмекең тұрған жерінде қазықтай қалшиды да қалды. Бәрі түсінікті болды. Ақырын мойнын бұрып қараса, қария қара жорғасын тайпалтып кезенге жақындап қапты. Содан Жұмекең сүмірейіп ер жасайтын дүйсенге барды. Бір жұманың ішінде өмілдіріп құйысқанымен күміс ер жасап бер деп мүйізінен жетелеп қылжақтатып бір өгізші апарып берді. Ісмер неме айтқан уақытында бітірген күміс ер тоқымды тор жорғаға салды да жетектеп алып сарзалыңға тартты. Ол жорға жарысында алдына қара салмаған қылғұйрық қой. Әдетте қандай жорға болмасын, жазық жерде ғана жақсы жорғалайды да, ойлы қырлы ойпаң жерлерге салып жіберсең, жорғасынан жаңылып шауып кетіп, желіп кетіп, жорғасы жортаққа айналады.
ал тор жорға алтының бәрін аяқ алысымен өлшеп, ойлы қырлы жеріңді тұяғымен тегістеп тайпалғанда қолдағы ыдыстың суы шайқалмайтын еді. Және маңдайы жарылып, жалғыз келетін. Содан таңда шығып, екінді уақытында ауылдың шетіне ілініп, Қасен қарияның үйі қайсы екен деп сұрап, жол көрсетумен үйге кіріп барып еді, ақсақал төрде жатыр екен. «Уағалейкум ассалам, о жұмақын келдің бе?» деп орнынан тұрды. Балаларына бірден «Мына кісінің аттарын шөпке қойыңдар, маяға кіргізіңдер» деп бұйырды. «Аттарын» деді. Демек жетек әкелгенін біліп отыр. Содан шай ішілді, әңгіме айтылды, қазан асылды, бір кезде жұмекеңнің арғы аталары жайлы айтты. Жақсы адамдар еді дегендей бір әңгімелерін айтты. Онысы сенің істеп жүргенің мынау деп арқадан осып-осып жібергендей болды. Сол күні жұмекең сол үйге қонды, таңертең тұрса қарияның кемпірі қоржын дайындатып қойыпты. Келіннің қолынан дәм татып қой, мынаны ала бар дейді ақсақал. Дәм татқанда деп күмілжідім, өзіңіздің мал ғой деген әлгі бір сөз кеңірдегінде кептеліп тұрды. Ал енді аман бол деп Қасен қария кеудесіне қолын апарды. Екі беті қып-қызыл боп бара жатып, ана кісі артымнан қарап тұр ғой деген ой келді жұмекеңе. Көзі де сұмдық өткір еді. Содан екі жұмадан кейін тор жорғаны жетелеп, қарияның баласы жұмекең үйіне келіп тұр. Айналасындағы біреулер таныған ба, тор жорғаның атағы шыққан ат екенін біліп тақса қал. Абыройын көтеріп жүрген ат екен, өзімінсін, аттың басын биеге қорғылмайық, орнына басқа бірдеңесін берсін деп сәлем айтып жіберді. Сөйтіп жұмекең төбел биені жетелетіп жіберді. Ұялғаннан кісі өлмес, асыққанның сөнбес деген мақал бар. Бірақ ұяты бар адам өлмесе де өлімші болатыны осы әңгімеде анық байқалып тұр. Қазіргі қазақтар неден ұялады? Кедей болып көрінуден, дипломы бола тұра қара жұмыс істеуден, ата-анасы қызына күйеу іздеуден, қыз ұзату тойын жасамаудан, оқушылар мектепке тамақ алып барудан, неден ұялмайды, намыстанбайды, бөтен тілде сөйлеуден, ғайбат өсек айтудан, өзі жұмыс істемей әке-шешенің зейнетақысын жеуден, қайыр сұраудан, көшеде мас боп жүруден. Абай атам есектің артын жусаң да мал тап демеді ме? Кейде өмірде кездесіп қалатын мынандай жағдайларға куә болып жатамыз. Секілді елден ерек асыл дара бар еді біз білетін масыл бала. Оты жоқ кеудесінде, отауы жоқ, отыздан асып кеткен жасында да. Сабылмас жұмыс іздеп, сабырласқан, тілейді жайлы қызмет тамыр достан, көсіліп жатқанына көп болды оның бір жұмыс екі қолға табылмастан. Ер болып жасамаған ерен еңбек, бұл иттің еркелігі недеген көп, әркімге әке-шеше жалынады, балама жұмыс тауып бере көр деп. Кәсібі, мамандығы ұнатты оңай, бір жерде жүрекен жұрт шыдап қалай, әйтеуір әупірім деп жұмыс тапса ол, артынша қайта шығар тұрақтамай. Сезбестен қатарынан қап қалғанын, күтумен басында зор бақ қонғанын жеп жатыр ұятсыз ұл табақтай боп, зейнеткер анасының тапқан нанын. Бабаларымыз көркем ойларын балама сөздер арқылы жеткізген екен бейнелеп. Бізде оны тұрақты тіркестері деп атайды. Мысы басты, біреуден тайсалды, қаймықты, үндей алмады. Мың етпеді, қозғалмады, мызғымады, мың құбылды, сан рет өзгерді. Мұршасы келмеді, мүмкіндігі жағдайы болмады. Мұрындық болды, дәнекер, себепкер, ұйытқы болды. Мүйіз шықты, яғни қарық болды, кенелді, дегені орындалды, жетісті деген сөз. Мұрсат берді, мүмкіндік туғызды, жағдай жасады. Мұрнын шиырды, өзін басқадан артық санады, менсінбеді, тәкаппарланды. Сонымен ағайын, бүгінгі ұят жайлы тақырымыз да соңына жетіп қалды. Рухани құндылықтардың ең қымбаттарының бірі ар-ұят екенін білгесін, артымыздан ерген ұрпақтарымыздың да арлы азамат болғанын қалайтынымыз анық. Ендеше, жүрсең де жыртығыңды зорға жамап, үйренбе ұйқысындай қолға қарап, табан ет маңдай термен тапқан тиын байлықтың баянысы сол ғаламат. Аттама ала жібін ағайынның қалтама басамын деп мол қара жат. Отбасын адал аспен асырап бақ, ұрпағым болсын десең арлы азамат. Осымен бағдарламамыз тәмәм, амандықта болайық ағайын.